А на каком основании вы открываете? Видите, у вас там пиво стоит. Пиво? Да. Какое пиво? Коза? Что за пиво? Видите? Вон пиво Прага. Ну, это может какое-то что-то, я не знаю. Какое-то что-то? Что-то может, я? Может, Майша? Я курю. Попросил Сашу, я с ним сбарна. Цифрландыру министрі корпорация құрды азаматтарға арнап. Азаматтарға арнап. Мен бұл қаланың көте кірмейім да, өткен бір өзің затына мен де... Сол үшін басшы құрамдарын бірін шақырған едік қой? Жоқты тұрмыз, мен онда бұл айтайын да, қашуға ақыңыз бар ма, жоқ қойды, жүз екінші шақырған. О, күшті, өте күшті болады. Сіз ашуға ақыңыз бар ма? Тіпті жақсы. Өткені мен заң бойынша, мысалшын біреудің нәрсесін ашуға ақым жоқ. Біреудің нәрсесі? Хорошо, мен сіздің қалтаңызды тінтуге ақым жоқ. Бұл мен жекеменшік қой қалтам. Жоқ, дұрыс қой. Үйімізге барып ашпады. Жоқ, тұрмыз. Бұл жекеменшік қой. Жекеменшік? Жекеменшік қой. Азаматтарға арналған үкімет мемлекет корпорациясында жоқ, арандатушылық емес, кешіресі, азаматтар кодекс бойынша сіздер түсіре беріңіздер. Нұржанов Жомарт. Нұржанов Жомарт. Қалай? Нұржанов Жомарт. Жомарт мырза. Жомарт аға қараңызшы. Сіз мені түсіру үшін ескерту керексіз, потому что сіз қызмет орындасыз ғой, үйіңізге кірмедіңіз сіздің. Жоқ, отырмыз. Мен ескертінде бұл әңгіме болса гражданский кодекс бар, дұрыс па? Түсіре беріңіз. Бірақ әлеуметтік желіге түсетін болса, ол жақта пункттар бар. Ол әлеуметтік желіде тек қана журналистер болады. И блог платформасы болса болады. Дұрыс па? Иә. Мен қызметкермін. Бұл шығара беремін, сіз сотқа бере беріңіз. Негізі айтқанда, бұл бірақ сіз не үшін мені түсірдіңіз қазір? Не, просто да. Мен айтам, мына кісілер болып тегі. Сіз өз арнайы видеокамераларыңыз бар шығар, бейнекамераларыңыз? Вообще түсіруге хақыңыз жоқ па? Неге? Білмеймін. Мен түспеймін сіздің түсіруге. Мен... Хорошо, мен қазір өшіріп тастайын. Өшіріңіз? Хорошо. Сізді бірақ өшіріңіз. Өтініш, өтініш өшіріңіз. Сізді өшіріңіз. Сіз тек фотоға түсірдіңіз ғой деймін? Иә. Болған ау деймін, екі... Жоқ, не қылдыңыз ғой, енді оны өшіретін қалай екен? Отправить деп тұр ғой тек. Жоқ, ағамнан артқа қайтайық. Можно? Хорошо, аға, көрсетіңіз. Шетсіне бермеймін де, ондай айттыңыз. Мына жерде, по-моему, сіз түспей қалдыңыз. Жоқ, қасымын, бұл кісінің, бұл түсіп не алмаңыз. Ол да сізге рұқсат бермейді. Жоқ, қайдан білесіз? Енді несіне кірсеңізші? Несіне? Неге дейсіз? Анау, галерея ма, не? Ішінде фото сақтайтын жеріңіз бар ғой сізге? Соған кіріңізші, өтінші. Галерея дейсіз, ма? Мына Samsung-ты түсінесің ғой, көрші? Біз аға екеуміз түсінбей жатырмыз. Міне-міне аға. Мына ішінде сақталмаған, не? Сақталмаған. Енді былай, недавно удаленный... Мен сізге рұқсат беріп жатқан жоқ түсіруге, да? Азамат кодексінде... Сіз тағы жүз екі кез звондап шағымдансаңыз болады, блогерлер түсіріп жатыр. Жоқ, дұрыс қой, мен қазір көрейін, сіз мақаларыңды ашқаныңыз. Мен аштым ба? Максимум, да? Сіз дейсіз да маған? Көрейін. Жомарт аға. Жомарт аға. Недавноға кірсеңізші, біз сіздерді суретке түсіріп алды да бұл ше? Өшіртіп атырды. Өшірдім. Хорошо, өшірдім. Иә, кодекс айтылған дұрыс. Түсіруге, мысалшын, тек қана рұқсат керек. Мен журналист емеспін. Менде блог платформа жоқ. Менде бар. Бағана. Менде бар. Сізде бар ғой, иә? Егер сізде блог платформ болса, онда дұрыс. Сіз желге шығарға ақыңыз бар, түсіруге ақыңыз бар. Сіз маған жеке тұлға емес қазір. А егер сізде блог платформа болмайтын болса, егер сіз журналистің несіне кірмейтін болсаңыз, онда сіз тек қана мен рұқсатымыз. Егер де өлі адамды түсіретін болсаңыз, туысқандың рұқсатымен. Дұрыс қой, Арманда? Вы же говорите, вы руководитель, правильно, канцелярия? Я руководитель, да. Вот это здание, это госкорпорация? Ну да. Или это частный дом? Нет, это госкорпорация. Да? Вот это фойе, да? Ну. То есть служебное помещение. Ну да. Да? Вот этот холодильник, в холодильнике находится пиво. Почему? Нет, я против ничего не имею. Я против того, что вы открываете. Имеете ли вы право открывать? Да, конечно. Да, имеете? Конечно. На каком основании? Конечно. Находится вот сюда.
Жоқ, есть та тыйым салынған. Жоқ, тұр тұрыңыз. Сіз келіп, біреудің несін? Біреудің? Біреудің затын ақ тұр, пиво ол жерде. Жоқ, мен тағы бұл пиво ма, басқа ма? Я, ол анықтай жатамыз. Анықтай, дұрыс ол жақтан май шығар. Дұрыс. Жақ, полиция шапаттыңыз ғой, иә? Я, көрей. Я, келсін. Я, келсін. Просто бізге маған керегі сіздер түсірген ақшаларыңыз бар ма? Жоқ, соны білмекшімін. Кешіресіз да? Жоқ, оған да жазсаңызшы, қазір келген полиция. Полиция келеді ғой қазір. Иә. Соған да қоса жазыңыз. Жоқ, да, қарақ. Ашуға бала ма? Жоқ, официально сізге. Вы же прекрасно знаете. Я же один раз уже у вас снимал, когда вы были в Абайском Сони. Так, я тогда не успел, как говорится, дело до конца закончить, я сказать, да, правом поле. Ну, если вы правы, мои извинения, если вы не правы, тогда, пожалуйста, я еще раз. В тот момент, в рамках закона. В тот момент вы говорили о том, что у вас есть юридическое образование, правильно? Ну. Я не помню, о чем я говорил. Да, это может какое-то время было там. Ладно, это не важно. Ваш юрист там. Аға, Қазақстан Республикасында мынандай қағидаттар бар. Тыйым салынбаған нәрселердің барлығы рұқсат етілген. Мүмкін. Мен қараңыз. Мүмкін шығар. Юрист екенсіз ғой, ақыр. Қараңыз, ешқандай тыйым салынған нәрсе жоқ. Нәшіп отырса болады ғой. Отырыңыз. Мен мүмкін оған да отыруға болмайтын шығар. Орнына отырсам болады ма? Болады. Көрейік. Жақсы. Полиция бізге берсін. Егер де действительно ашатындай жағдай болса. Полиция сізге ойыншық болды ма сонда? Әшейін қаланы ашып жапқанға шақыра береді. Жоқ, шақырайды. Олардың басқа жұмыстары жоқ. Мен кім білемін, сіз кім екенсіз? Можешь ол жаққа наркотик тастайтын шығарсыз. Егер қазір біздікі да, жомарт аға, кешіріңіз, бір сұрақ. Егер біздікі заңсыз болса, қазір арызды жазып сотқа бересіз ба? Иә. Сотқа бересіз. Иә. Жақсы, рахмет. Мен қайдан білемін, может, сіз наркотик тастаған шығарсыз. Енді білмеймін ғой, бұл жауап тұрып, мысалы, мына жақта әртүрлі жағдай болады, мысалы. Дұрыс па? Арандату емес қой бұл, иә? Өзіңіздің, мен өзім құқымды қорғау үшін, немесе заңды до конца, неғысын полиция бізге айтып берсін. Бізді қай жерге арыз жазасыз сонда? Көреміз енді, қазір полицейскесін кешіресіз де мен тырып істей берейін. Нешеге дейін, сол жерге дейін бөйттелу кезінде сәйкесінше қызмет көрсетеді. Тақпаймын дейсіз ба? Тақпаймын дейсіз ба? Мен былай, мен жақында осыдам, менің белгілігім бар, мен дәл көрсетемін қазір. Әкесіңізші? Әкесіңізші? Столдың үстіне қою үшін берді ма сізге? Может, пиво ішіп алған шығар, сақтан білеміз сіз. Бейчик тақпаңыз бәрін қайталап айтамын. Сіздер естіңіз бе ғой? Иә, видеода да бар. Тоқта қайталап айтайын, естімей қандарға. Может, пиво ішіп алған шығарсыз, тақпаңыз бейчигіңізді. Міне қыздарыңыздың бәрі есті. Бірақ сақырыңыз жоқ шығар, әйтеуір жүз шақырып жүрміз. Бұрын ауыспай жатқан ғой, бұрын басқа жерде істеген сол ғой, мен сізге айтқан сол, мен ауыстыруға уақыт болмады да. Менің басшысы Нұржанов Жомарт. Мен архивтің басшысы еді. Жазылмаған ғой архив деп. Қараңыз. Мұрағат және, иә, Мұрағат және. А, болды қолыңызда. Сіз ба? Иә, сол үшін мен қазір көрсетпей жатырмын. Оны ауыстырылады. Болды. Сіз ғой, иә? Так сіз айтып едіңіздер, менде белгілік бар. Дұрыс. Просто ертең айтасыз да, ауыстырғалы сіз неге кеңсеге отырсыз, мынау мұрағаттың басшысы ғой деп сол үшін таба алмай жүрсіз. Дұрыс. Жігіттер айтып қалмасын. Иә, халықты уже жалған нәрсемен сіз заблуждениеге енгізесіз. Сол үшін мен белгілікті ауыстырамын. Онда шықпаңыз. Бейжігіңіз қалай дайын болады, сол өзі шығыңыз. Мен азамат ретінде талап етемін сізден. Арман деген кісі шақырған соң мен шықтым. Мен келу үшінмін. Пожалуйста, сізге тағы да сұрақтар болса, қыздар сізге толық мәлімет береді. Болады, хорошо. Маған рұқсат болса, мен тұрмысты атқара берейін. Атқара беріңіз, жүзек дегенше. Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, сіздерге жалынды сәлем. Шымкент қаласының госкорпорациясының алдында тұрмыз. Біз ішке кірдік. Ішке кірдік та, Жомарт деген, Нұржанов Жомарт деген қызметкер, кеңсенің басшысы екен, жауапкершілігі ма? Сол біздің үстімізден полиция шақырды. Білмеймін, қит етсе әйтеуір полиция шақыра беретін болған бұлар. Ұрды, соқты деп, қолымызды тосып алсақ болып ұрды деп жаза беретін болған ғой. Бізде қызық-қызық материалдар бар қазір. Өздері полиция шақырды, келген полициялары мына белгіге қатысты мына екі көлік құралын номерлерін шешіп алды. Осы керек пе дейін да? Полиция шақырды, екі көлік құралын номерлерін шешіп алды. Себебі мына белгінің күндерін мүгедек шығардым, білмеймін. Мүгедектік белгі ғой ана жерде тұрған. Сол мүгедектік белгіге не үшін тұрдың деп екі келген полиция қызметкері номерлерін шешіп алды. Мен шақыртпадым, өздері шақыртты.
Не сұрауатыз? Стеген тапқан жоқпын. Арызыңыз қайтып алайын деп отырсыз ба? Ассаламу алейкум, құрметті инспектор, аты жөніңіз? Айта салыңыз. Полиция капитаны Тасмұрат Ербол, Тасмұрат Ербол. Ербол Мырза, біз қазір бір пиві ұқсас бірденге анықтадық та, бұл анықтағанда қалай, қалайдан ашып қалдық су іздеп, ішінде пиві тұрған екен. Сөйтіп жауап қойдық та, полиция шақырды мына кісілер, үстілерімізден арыз жазды. Қалайын таштыңыздар деп, оған енді мүмкін әкімшілік жауапкершілік қарастырылмаған, мен білуімше, заңды жақсы білуімше. Соны сіз мыналар ауыстырып қоймай тұрып, пивіні бағана акт изъятия жасаймын дегенше алып қоюға сіздің құзыретіңізге кіреді. Әкеп қоясыз ба? Қалайын, жүріңіз. Мүмкін ауыстырып жіберер, мүмкін ішіне басқа нәрсе құйып жіберер. Әбден күмәніңіз бар, бірақ бағана біз ескеріп көрген кезде пивіңіз шығып тұр. Қатысуыңызды ашамыз ба? Иә, ашыңыз, мен видеоға ұсынып тұрмын. Міне жоқ. Уже жоқ пиво. Машалла. Мына жерде тұрып еді. Пиво жоқ. Жоқ, қызық болды ғой. Жоқ. Шымкент қаласының госкорпорация азаматтарға арналған үйінде тұрмыз. Мынаны ішкен қоқыс тастайтын қоқыс жәшігі жоқ. Ешқандай өрт талаптарына сай мына светтері жанбайды, істемейді. Оған бірнеше мүгедектерге арналған мына жер. Баспалдақ мына жер короткий болу керек, мүгедектерге арналған, мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған. Мына жерде искра шыққан, өрт талаптарымыз орындалмаған. Вообще ештеңке жоқ мына жерде. Мынаны қайда тастаймын? Тастаймын. Аптека Қобдиша бар ма? Басым ауырып жатыр, бас ауырып. Қобдиша бар ма аптекалық? Беріңізші медицинский ананың ішінен. Мына жақтарда жоқ па? Өзімізде бар осы жерде. Жоқ, сыртта да болу керек қой, азаматтарға арналған. Азаматтарға өзі не арнап беріп жатсыздар деймін да? Мен қоқыс тастайтын жоқ. Сіздерде бар ма қоқыс тастайтын астында? Өтініш, рахмет, алла разы болсын. Қайта-қайта келемін, нем болып тұр. Сырт жаңбыр жауып жатыр да, сыртқа шыға алмай жатырмын мусорға ше. Кішкене басымызда болып жатыр. Маған екі апта, ары кетсе үш аптада түседі деді да ғой. Аптека іздеп жатырмыз. Жоқ па, қарындас? Сіздің артыңызда жоқ па? Шамада. Жоқ, арнайы өзі бір жерде тұрады ғой, ілініп. Бір жарым метр жоғарыда ілініп тұру керек. Қобдиша болу керек. Дәрі жоқ па ішінде? Әкеліңіз, мен тауып аламын. Мен өзім медицинадан хабарым бар адам ғой. Так, пока давлениеге қатты түсіп жоқ. Нашатыр. Мынау қараңыз, 18-де шыққан, 20-да біткен уақыты. Тастаймыз, е? Келсе отырып тастаймыз, е? Ашма. 21-де біткен. 21-ден бері ашылмағаны, сіздерден табылған дәріні іше алмайтын сияқтымын ғой мен. Қандай дәрі керек пе? Маған стрептоцит па, бас ауруы ше, басым аздап алып тұр. Найз деген бар ма? Найз. Стрептоциттен гөрі найз жақсырақ. Бәрі тастаймын да, өтіп көресің. Е? Нан, вообще, нан мерзімі де жоқ. А, бұның мерзімі де өтіп кетіп тұр. Бұл бәрі. Мына жерде жазылып тұр. Найзеші. Нино, новаган. Нино, цифра зелін ба? Қай сроки бар ме? 05-24 май. Бол бітті. А, жоқ. Май айына. Е, бүгін әпші 7-ші ай болмайды. 7-ші ай. Бұның срогы нормалды екен. Өзіңіз ішіп жүрген дәрі ол. Аласыз сан бола ма өзіңмен? Рахмет, алла разы болсын. Машинада бар суын. Мына толтырамыз. Мынаны да тұрып кеткен шығар, тастасаңшы. Бұл не олай ше? Енді мына қобдишаның ішінен шығады ғой. Жоқ, оның өзінің әрқайсысының өзінің бір мерзімі болу керек жалпы. Қалалық стандарттарға сай. Мә, вообще сізден бұлай болады деп ойламаппын ше. Апарып берейінші мен. Басқасын ауыстырып алсаңшы. Мынаны тастаңыз, біреу ойланып қалмасын. Болды, болды. Рахмет. Негізі жалпы мына жерде тұру керек. Сіздердің іштеріңізде емес та, рахмет. Сау болыңыз.